Сәлем достар, қалайсыңдар? Сендер мен Флайстың әйелі. Ассалаумағалейкум достар, қалайсыңдар? Сіздермен мен Флайс, және де бүгін достар мен Сойк өз ауылына шақырды, өзінің кереметтей бір ауылына шақырды, и мен осы жерде күтіп тұрған едім. И потом маған бір достар идея келді. Бір Сойктың ауылына келген соң бір әдемілі болған пранк жасап жіберейін деп шештім да, и короче мен қазір қыз болып киініп алдым да, и потом мен қазір оған қыз болып пранк жасайтын боламын. Достар, видео ұнайды деген ойдамын. Ал енді біз кеттік, Сойкты іздейік, қайда екен ол? Ауылы үлкен екен достар, біздің өзіміздің ауылға қарағанда кәдімгідей үлкен екен. Көп зданиялар бар екен салып тастаған. Сойктың молодец, әкімі осы жердің. Мощный, сочный чай. Чай, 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 чай. Так, достар, девушка, девушка, эй, девушка. Ассалам алейкум. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Чай аласыз ба? Сочный, айтпақшы, сіз сияқты сочный, әп-әдемі чай аласыз ба? Жоқ, шай ешкім келіп тұрған жоқ. Мына жерде Сойк деген қайда тұрады екен білмейсіз ба? Сойк деген мен ғой, короче. А, сіз ба? Оу. Түріңізге не болған? А, короче, мынандай болған ғой, ана полицейский пранк жасайын деген да, короче, осындай скин қойып алып, түрің анау прокурор істеді. Пранк жасап 15 жыл сотта жүрген ғой, прикинь. Потом түрмеден қашып кеттім да, осы қаштым деймін. Сосын қорқып жүрмін, түнде сатып отырмын, а так. Азын сатсам полицейский көріп қойды да. И вот. А чё шайнектердің бәрін жерге қойып тастағансыз? Сатамын ғой просто. Жерге қойып сатасыз ба? Иә. Достар. Кола бар ма? Кола ішесіз ба? Кола, кола, кола. Кола, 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 кола. Коладан не отказался бы. Давай, іше қойыңыз, қарындас, іше қойыңыз. Так, іше қойын ал. Так, мына жерде жақын жерде отель бар ма? Отель ма? Отель жоқ, мына қарай мен гаражымда ұйықтайсың ба? Гаражымда дейді достар, мына қуат қызғын гаражда предлагает. Сойки ма. Эй, кел онда, кел. Міне мен үйіме кіре қойыңыз. Ладно, ладно. Жоқ, кеттік. Так, достар, енді Сойктың үйіне кірдік. Так, енді жоғарыға көтеріліп жатыр, кеттік жоғары. Жүріңіз, татешка, татешка, сочный, мощный, ұйықтайсың ба? Мынау көп қуып кетті. Мен төсегім. Ой, мына жеріңіз әдемі екен сіздің. Аха, айтпақшы, ұмытып кетті, бір дауыстар шығуы мүмкін, папа, папа деген. А бұл жай ма? Заранее айтып қоя саламын. Ол не дауыстар? Білмеймін. Түнде қарасам, папа, папа деп шығады, жай деп. Мен жатасың ба мына жаққа? Смело жата бердім, духи бар ескем дейсің. Сіз немен айналысасыз? Программист па или ютуберсіз ба? Не? Микрофон? Ютубер, ютубер, ютубер. А, қанша мың подписчигіңіз бар? Білмеймін. Мынау кімнің комнатасы? Бұл ма, Акон деген бір баланың комнатасы ғой, короче. А, әдемі екен. Сіз гитара ойнап білесіз ба? Конечно, кел, ойнап берейін ба? Ойнап беріңізші. Атыңыз кім, атыңыз кім? Қолтық шаш. Қолтық шаш, әдемі қыз. Қолтық шаш, әдемі қыз. Достар, мынау қуды. Қолтық шаш, қолтық шаш. Қолтық шаш. Мынау не, екінші этаждан секіріп кетті. Ай, сізде бәрі нормально ма? Менде бәрі әдемі ғой, сізді көре салысымен қай. Қолтық шаш. Достар, қуатыр, жоғары көтерілмей бірдеңе істейікші. Так, бірдеңе істейік. Қолтық шаш. Есік сындырып тастайыншы. Қолтық шаш. Но, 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 қолтық шаш. Әкең, есік қаяқта? Ау? Қатын, есік қаяқта? Қалай қалай сөйлейсіз? Мен вообще мына жақта компьютерге қарап тұрмын, есігін қайдан біледі? Адам есік жоқшы. Мен қоя саламын бәрібір. Абела, сен кеп, адамдар кеп ұрып кетіп жүрмесін. Да, что-то есік дұрыстап тұрған жоқ, жайт бәрібір тұра берсін осылай. Мына жақта да бүйтіп тұра берсін бәрібір. Ей, что там, қарындас, не істейміз? Кел төсекке. Не істейміз де сонда қуат екен ғой достар. Қарасай, төсекте қарасай, мынау әдемі кеше бір книжка, книжка сияқты бір нәрсе алып қарасай. Ана, әне. Әдемі екен, әдемі екен. Мынау зат хош иістіңіз ба? Иә. Не ана, немен сасайды? Мен тамақ іштім ба? Ой, не деген заботливый едіңіз. Иә, Абела, қыш жүрме. Қазір жемеймін. Душ қайда? Душ? Душ? Душпен жүріп көрсем, жүріп көрсем. Душка, душ дей ма? Душ, душ. Жүр. Достар, душ деп сразу ойлап кетті ғой, көзі жайнап кетті. Бірақ мен че за әдемі қыз, әдемі қыз, әдемі болып, ох, кәдімгі әдемі. Шыға тұрасыз ба? Мен шомылып алайын. Все хорошо, хорошо. Так, достар, да қуады. Сіз басыңыз жасай ма, не істеп тұрсыз? Қуады екен ғой. Мә, достар, ұятсызды қараңыздаршы, не істеп жатқан. Емай, шомылайын. Ней, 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 ней. Достар, примерно арт жағымда қарап тұрған біліп тұрмын, өтірік көтіммен бүйтейінші. Жай мен артыма қарап көрейін енді. Ұятсыз, оңбаған! Не істеп тұрсың сен? Маньяк, ұятсыз! Дым ұятыңыз жоқ екен сіздің. Чай сатамын, чай, чай, чай. Сіздің дым ұятыңыз жоқ екен. Қай, кетпе, кетпе, кетпе. Кетіңіз бар вообще. Тоқта, тоқта, ұрмай бетті де жынысыма программа қалақтырып жей беріп маған. Сіздің басыңыз жасай ма, не істеп тұрсыз? Кәмесе подарка беремін, күте тұр, кәз, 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 кәз. Подаркамен бәрін решать етемін деп ойлайды ау деймін. Мертвый кустта не істейді екен мен? Білмеймін. Бір істей. Қуады екен ғой. Қараңыз, ана житель красавчик екен. Қайсы, қайсы, қайсы? Онан қараңыз, мынау әдемі екен. Анау ма? Қазір күте тұр, қазір. Қазір күте тұр, қарындас. Осымен сөйлесем ау деймін. Не істедіңіз? Қуасыз ба? Жынды екен ғой мынау. Не, саған туалет ме? Часың ба? Не помешало бы? Давай, отыр, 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 отыр. Қой, шаршап кеттім, мен барып ұйықтайыншы жаңағы жерге. Давай, давай, ұйықта, ұйықта. Е, достар, мына қуады, ема. Дым ұяты жоқ екен. Сойк ұятсыз, ема, достар, комментарий жазып кетемін, сойк ұятсыз. Мені қорлай қойшы. Достардан қараңыздар, түспей келіп тұр, шет жағымды көріп тұрмын, өтірік ұйықтатқан болайын. Түрін қараңызшы, ем. Ойбай, терезе сындырып тастадым мен. Чөт бәрін жанылсың. Жаңағы жігіт қандай әдемі екен. О, мен туралы ма, мен туралы? Мен туралы, походу. Қасыма келіп жатса ғой. Ох, ема, ох, ема. Вот, болды, болды. Былай қарап жатайын. Ойбай, ай, ай, не істеп жатсыз, ей? Ұятсыз! Ассалаумағалейкум, мен просто... Ұятсыз! Жоқ, тоқта, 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 тоқта. Оңбаған ұятсыз! Тоқта дедім мен, тоқта! Маньяк, қашыңдар! Қашпа! Бері кел! Ойбай, ойбай, ойбай! Тоқта, е. Мен енді көмектесейін дегенмін ғой, просто ана жақта өзің жатсың, мен қорқып қалмасын деп ана охранять етіп отырғанмын ғой. Рахмет, рахмет. Мен сізге қатты ұнаймын ба не? Иә. Қолтық шаш. Сіз де маған ұнап тұрсыз, Сойк мырза. О, кеттік онда. Үйленеміз, жүріп кеттік. Жүріңіз. Туалеттер жайт, сосын сатып жіберемін оны. Жүріп кеттік. Загс кеттік, загс. Ла-ла-ла-ла-ла. Е, той жасаймыз е онда. Ана не. Ойбай. Жүріп кеттік, отыр. Отыр. Ойбай, жақып отыр. Қазір. Тұрайық қатын. Е, тұр. Шынында болды, жатып алған дейсіз. Қолтық шаш сіздің, мен әйелім боласың ба? Болам. Бетімнен бір сүйсең. Давай. Муа. Муа. Чё там, Сойк, не хабар? Вы меня. В смысле? Дауысын өзгертпесе, жаным ау, қолтық шаш. Қайдағы дауысы өзгерді екен, қайдағы қолтық шаш, е. Муа, муа қыласың ба, кел? Муа қылайын. Бері кел. Это кім, жұтып трансма не біледі. Сойк, бері кел, муа, муа қыл, бетіңнен бір екі сүйейін. Жоқ, жоғалай бір көмектесіңдер. Артынан бір Абилай келе тұр, Абилай. Не болды соншама Сойк, жап-жаңа қасыма жаттың деп отырады ғой. Ойбай, ойбай, ойбай. Абилай келе тұр. Ей, болды, Сойк, тыныштал, тыныштал. Ей, пранк қой, пранк, пранк. Пранк қой, ты чё? Не хабар? А, алло. Мен ғой, Флайс. А. Чё там, не хабар? Ауылың күшті екен. Ай, сен хитрый, а? Қандай екенін көрсетіп тастадың да? Ема, ема. Е, саған пранк жасау үшін бәрін істеймін ғой мен, білесің ба? Ема, не деген? Не деген ұятсыз едің, ема. Е, Сойк, е, бәрі біліп қояды уже. Кеттім мен, ютуберлерге айтамын. Ема, не деген ұятсызсың. Тоқта, тоқта. Е, давай. 5000 теңге беремін, 5000 теңге беремін. 5000 теңге беремін деп қояды ғой. Так, достар, енді осымен видеомызды аяқтайтын боламыз. Сойктың қандай ұятсыз екенін көрдіңдер ма? Қызды көрмеді, ема. Сіздермен болған мен, Флайс, давайте.